Қаңтар айының соңында дүниежүзілік интернет күні атап өтіледі. Интернет алғаш рет 1969 жылы 29 қазанда іске қосылған. Тілшіміз тұрғындардың интернеттен тыс өмір туралы білу үшін сауалнама жүргізіп қайтты. Где-то 5-6 сағат, не болды даже көп. Сізше? Больше 5 часов. Өйткені сабаққа керек, кругозорында көбейтуге керек болады. Әлеуметтік желілерде көбінесе ақпараттарды алуға көмектеседі. 3-4 сағат. 4 сағат қандай бағдарламаларды қолданасыз? TikTok, Instagram. Бутикте отырамын. Бутикте отырасыз ба? Онлайн жұмыс жасаймын өйткені. Қандай жұмыс жасайсыз? Центрда оқушыларды ЕНТ-ға дайындайтын. Барлығына ғаламтор керек иә сізге? Иә, 15:00-ден 23:00-ге дейін онлайн отыруым керек. Яғни күніне қанша сағат отырасыз? 11-12. Шамамен сағат 6-7. 6-7 сағат. Иә, как минимум. Қандай бағдарламалар ішінде қолданасыз? Инстаграм, ТикТок. И в основном сабақ оқыған кезде интернеттен. Ол адам қолданысына байланысты, если күнделікті өмірге ол көп пайдасын тигізеді. Ал егер оны жаман жағынан. Жаман жағынан. Ставки, игры, там. Ставки. Кибер ойындар бар, игралар, которые не қалайды. Суицидқа дейін апаратын ойындар да бар ғой. Интернет. Бұрында бір синий кит деген ойын болды. Адам пайдаланғанына байланысты деп ойлаймын. Қазір енді ашық ақпараттар көп қой. Адам егер оны қалай өзіне пайдалы ақпаратты өзіне жаңағы жүйелі түрде қабылдай алады, соған байланысты өзінің өмірін енді былай екі жақ бағытта өзгертеді деп ойлаймын. Смотря қалай қолданады. Мысалы алатын болсақ, мысалы бір адамдар кітап оқиды, бір адамдар басқа просто развлекательный контент дейді ғой, сонымен қолданады. Ойын сауық орталықтары және ата-ананың өзі негізі воспитание жағынан, тәрбие жағынан тоже баланың негізі қызықтыратын өте көп нәрселер бар. Кішкентай кезден неше түрлі ойыншықтар, олардың барлығымен ойнауды да балаға үйрету керек. Графиктарын полный алып тастау керек. Жаңағы сабақтан бөлек нелер бар ғой, тренировка, кружоктар деген сияқты сондайлармен. И үйге келген кезде тамақ ішіп только ұйықтайтындай қылып тастау керек деп ойлаймын. Оны біріншіден интернеттен шығару керек, телефон алып болсын. Өзімнің екі інім бар енді, оларды сондай. Біріншіден сол телефоннан бірінші отвлекать ету керек. Одан кейін каким-то образом садикке барғаннан кейін, садикке келген соң бір ойыншықтар, я не знаю, көп қой басқа. Өзім енді оны қазір өзім інім мен сіңліме жасай алмай жатырмын. Өйткені 6-5 класс оқиды да, и сол үшін сәл қиындау болып жатыр, бірақ процестеміз. Информацияның барлығын бұрынғыша кітаптан алу ғана, сол ғана шығар. И адамдардың коммуникациясы көбейеді. Өйткені көп адамдар интернеттен танысады бүкіл адамдармен. Өйткені қазіргі далада кетіп бара жатқан адаммен танысу қазір қауіпті сияқты болып көрінеді. Ол болмайды. Неге болмайды? Көп нәрсе соған байланысты ғой қазіргі кезде. Жұмыс, ақша табу деген сияқты. Қаңтар оқиғасындай болады. Фотоларды қарап, қашан интернет қосылады деп отыратын шығармыз деп ойлаймын. Бірақ қазір ол мүмкін емес, өйткені барлығы соған тәуелді. Ол тек қана жаңағы балалар ғана емес, жалпы жұмыста көбінесе соған қазір кетіп жатырмыз ғой. Жұмыстар сол баяғы қалай болды? Мысалы, ол қандай жұмыс дегенге ғой. Біреулердің связанный с интернетом болса, ол енді тоқтайды. Иә, тоқтайды. Ал егер просто кәдімгідей жазбаша немесе осы мысалы қарағанда просто медицинада болса, онда ешқандай өзгермейді деп ойлаймын.